Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, қадірменді қазақ елі. Мен Көшербаев Манас Маратұлы. 24 тамызда Маңғыстау облысы Ақтау қаласы Ыбықты сай жерінде болған жағдайға байланысты видео үндеуімді жариялап отырмын. Ыбықты сай ол Маңғыстаудың ең көркем, ең керемет жерінің бірі. Өкініштісі, қараусыз қалған, жол өте нашар, жан-жағы қоқысқа толы. Сол әдемі, керемет үңгір толғы жазулар, әдепсіз сөздер, сондай бір дөрекі сөзді әдемі есімге айналдырмақ ниетім болды. Аңдаусызда жаза бастым, ағайын. Жаңылмайтын жақ, сүрінбейтін тұяқ жоқ. Аса қатты сөкпеңіздер. Тарихи жәдігерге қылда болса қиянат қылу ойымда болған жоқ. Маңғыстау жұртының алдында, отандастарымның алдында барша басымды иіп кешірім сұраймын. Ғафу етіңіздер, ағайын.